бұдан соң мемлекет басшысы күшті құрылым басшыларының жаңадан тағайындалған орынбасарларын қабылдады қасым жомарт тоқаев ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бірінші орынбасары әли алтынбаев ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары терроризмге қарсы қызметтің бастығы бақытбек рахымбердиев пен үшкістер істер министрінің орынбасары ұлттық бас қолбасшысы аңсаған балтабековке өздері жетекшілік ететін бақтар бойынша бір қатар тапсырма берді